Видеомызды көрмес бұрын YouTube каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сіздерге қазір сынып жетекшілерге пайдалы ақпарат, өз сынып оқушыларыңыздың білімге кіретін логин және парольдерін қалай алу керектігін көрсетемін. Ең алдымен мектепті басқару батырмасын басамыз, оқушылар және сыныптарға кіреміз. Біз таңдаған сыныбымызды ашамыз, 10-шы сыныпқа кіріп, көз батырмасын басып, осы жерде барлық оқушылардың түгел екендігіне көз жеткізіп болғаннан соң Excel'де жүктеу батырмасын басамыз. Excel'де жүктеп болғаннан кейін міне осылай ашып қарасаңыздар, барлық оқушыларыңыздың аты, жөні, тегі және де міне логиндері, құпия сөздері осылай көрсетіліп тұрады. Оқушыларыңызға жіберуге болады.